Шынар апай, мен кеше құрбымның үйінде қонақта болғам. Ол күйеуімен ажырасқан, сондықтан да уақытының бәрін баласына арнайды. Ал кеше олы әкесінің үйіне қонаққа барыпты. Мен жинап жатқан кезде олы келді. Әлгі баласының қуанышында шек жоқ. Өмірге риза, құшағы сыйлыққа тол, сондай мәз. Ал құрбым болса, мұңайып қалды. Түсінікті. Ол жексенбілік әкенің кесірінен туындайтын проблемалар ғой. Қандай проблема сонда? Жүр, қазір білерсің. Армысыздар, әйелмен ажырасып, отбасынан бөлек тұратын әкелер, балаларын жексенбіде бірақ рет көретін болғандықтан, бар жақсысын баласының алдына тосады. Сөйтіп көптеген жақсы сыйлықтар жасайды. Тіпті кейде мейірімді сиқыршыға да айналып кеткендей болады. Ал анасы баладан апта бойы жақсы оқуды, дұрыс жүріп тұруды талап ететін, ештеңеге көңілі толмайтын қатаң ұстазға айналады. Балаңыздың алдында жағымсыз кейіпкерге айналмаудың жолы бар ма? Бұрынғы жұбайыңызға бұны қалай түсіндірер едіңіз? Бүгін міне осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Бүгінгі шоуда ерекше көрінгіңіз келеді, бірақ қымбат әшекейлерге қаржыңыз жетпей жүр ме? Біздің қарапайым түйме сізді тығырықтан шығара алады. Енді қараңыздар. Дайын болды. Бітті, бәрекелді. Бар осы. Сондай ақ, көзге көрінбейтін махаббат нүктелерін қарапайым жаттығудың көмегімен жаттықтырып, денсаулығымызды қалай жақсарта аламыз? Төрт аяқтап тұрамыз. Ішті босатамыз, ішті өзіңізге тартасыз. Және тап қазір, жексенбілік әке баланы шектен тыс еркелете ме? Бұрынғы жолдасыңызды ақылға қалай келтіруге болатынын біз айтып береміз. Баласымен тек жексенбі күні ғана көрсетін бұрынғы жұбайларына әйелдердің көпшілігі ренжулі. Ренжитінде жөні бар. Бірақ кейде ойлайсың, мүмкін себепте жоқ шығар. Біз бүгін ажырасқан ата-аналардың бала тәрбиесіндегі қиындықтары туралы сөз қозғайтын боламыз. Олай болса, студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Баласын тек жексенбіде ғана көретін әке Алмаз. Сондай-ақ бас кейіпкеріміз Жұлдыз да келіп отыр. Және қыздар арасында бағдарламасының тұрақты психологы Арай Тілеухан. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ал енді Алмаз, шын мәнде сіз өзіңіздің өміріңізден кішігірім бізге айтып бөлісіңіз. Шында да балаңызды жексенбіде ғана көресіз бе? Иә, шынымен жексенбі сайын көріп тұрамын. Аты Диас, келіншегім екеуміз бір жыл тұрдық, қазір 5 жыл болды арасқанымызға. Ұлым қазір 6-да. Жексенбі сайын келген кезде мен үшін бір қуанышты жағдай болады. Ғажайып өмір сияқты. Көрген сайын ол үшін бәрін істегім келеді. Білесіз ғой, ол бір күнге келген соң мен өзім сезінемді, кінәлі екенмін. Сол үшін мен бәр жағдайымды, бәр уақытымды бөлгім келеді сол үшін. Жалпы жолдасыңызбен, бұрынғы жолдасыңызбен қарым-қатынасыңыз қандай? Бұрынғыдай емес, қазір біз сөйлеспейміз де, мен оған хабарласпаймын да. Әкем жексенбі сайын өзі келіп алып кетеді. Мен неге деп айтамаймын да, оның ішіндегі өзінің ішіндегі жан дүниені айта берсем. Түсініп отырмыз. Оны түсіндіру өте қиын деп айтамын. Жарайды. Ал Жұлдыз? Жұбайыммен отасқанымызға 4 жыл болды. Үш жасар ұлымыз бар, ата азамат. Белгілі бір себеппен ажырастық ол, яғни қазіргі заманға сай, қаржы жағынан жетіспеушілігі. Жұбайым, әне жұмысқа тұрам, міне жұмысқа тұрам деп сөйтіп тұрмады, қаржы жетпеді, сонымен ажырасуға тура келді. Сол себепті ажырастық. Сонда жұбайыңыз мүлдем жұмыс істемеді, сол себеп болды сіздердің? Иә, қаржы жетпеді, баламызды арғаптай. Сөйтіп ажырасқаныңызға қанша болды? 3 жылдай болды. 3 жылдай. Бала қазір өзіммен бірге. Ал енді жексенбі сайын? Жексенбі сайын әкесі алып кетеді, қыдыртады, барын алып береді, тамақтандырады. Үйде отырғанда баламызбен бір ұрсып қаламыз да. Сонда әкем жақсы, әкема бәрін алып береді, мейірімді, сен жамасын. Сонда мен жаман боламды, оған әкесі жақсы болады. Ал енді сізге жеке тұрған кезде өміріңіз жақсарды ма? Қазір өзім жұмыс істеймін, онымен қоса үй тірлігі бар, баланда асырау енді қиындау болады, бірақ енді өмірмен
арпалас өмір сүріп отырмыз. Қаржыны табуға болады ау, бірақ әкені табу деген қиын сияқты. Мен кейіпкерлерімізді тыңдап отырып, сіздердің әлі жарларыңызға өкініштеріңіз, бір өкпелеріңіз, бір өкініш сезімдері, ашу ызаларыңыз әлі кетпеген сияқты болып көрініп отыр маған. Осында сезімдеріңіз кетпесе, онда бұл балаларыңызды тәрбиелегенде балаларыңызға әсер етуі мүмкін. Өйткені сіздер балаларыңызды тура жарларыңызға тура сезімдеріңізді білдірмесеңіздер, онда бала арқылы баланы өздеріңіз сезбей қару ретінде пайдалануыңыз мүмкін. Сондықтан да осы ішкі сезімдеріңізді жарларыңызға тура білдірген жақсы болады, онда ол балаларыңызға әсер етпейді. Сондықтан осындай өкпе сияқты сезімдеріңізді жарларыңызға шығарсаңыз, балаға жақсы дұрыс болар еді. Ал енді Арай ханым, Алмастың бұрынғы әйелмен араласпауы баласына бір әсер етеді ғой енді, сол қалай әсер етеді? Әрине, баланың психикасына әсер етеді. Өйткені бала кішкентай болса да сіздің араласпайтыныңызды оны түсінеді, оны сезеді, оны көреді, біледі. Сосын кішкентай балалар өздерін кінәлі санай бастайды. Менің ата-анам неге араласпайды екен, мен бірде мені дұрыс істемеді ме екен деп сондай ауыр жүк болып, сондай кінәс сезімін сезе бастайды. Сондықтан да бұл кішкентай балалар үшін бір психикасына әсер ететін бір ауыр сондай сезім тудыруы мүмкін. Сосын кішкентай балалар сіздерге қарап өздерін үлкен болғанда да сіздердің іс-әрекеттеріңізді қайталай бастайды. Оларда отбасын құрғанда ертең өздерлерінің жарларымен проблема туғанда, бір қиындықтар тұрғанда оны сөйлесіп шешудің орнына оларда үндемей қояды. Сондықтан сіздің істегендеріңізді олар есегенде олар да қайталайды. Сондықтан сіздер тек өз бастарыңызды ғана ойламай, балаңызға қандай рөл көрсетіп отырсыз, қандай тәрбие көрсетіп отырсыз, сонында ойлағандарыңыз жоғын болады деп ойлаймын. Сонымен қатар, егер мысалы сіз жарыңыз бен бұрынғы әйеліңізбен тіке араласпасаңыз, онда бір хат жіберу керек па, бір өтініш айту керек па, немесе ақша жағында бір қағаздар жіберу керек па, төлемдер жіберу керек па, онда балаңыз арқылы жіберуге мәжбүр болуыңыз мүмкін. Бұл кішкентай бала үшін кішкене ауыр, сондықтан да ол да психикасына әсер етеді. Ондай нәрселерді үлкен адамдар, өзі ерлі, бұрынғы ерлі зайыптар өздері шешкен дұрыс. Балаларды ортаға араластырмау керек дейсіз ғой. Мен үшін ол дұрыс айтасыз, балаға хат, бір ақшалы жағдай дегенде, бірақ кейбір сөзден жұлдыздың сөзіне мен қосыла алмаймын. Ренжімеңіз. Қандай мысал үшін? Қараңыз, сіз айтасыз, әкесі жексенбі сайын балама келеді дейсіз. Ол мен үшін жексенбі алам келген сайын, мен үшін өте ғажайып жағдайды. Келген сайын балам бір түйір қуанышын келтірім келеді. Қуанышты бақтың сайын. Айызыта дейді ғой, бір жылда бір айызыта келеді деген. Сол сияқсыз бір аптада бір күн келіп, сондай бір сый-құрмет жасағым келеді. Мен анасына жақсылық, жамандық деген ойда жоқ. Мен балам үшін барлық жағдайын жасағым келеді. Ендігіде мен білем, ара айтқандай, ешқандай хат, қаражат деген, оны хат арқылы емес, көзбе-көз берген дұрыс деп ойлаймын енді. Әзірге сіз әкеңіз арқылы осындай қарым-қатынас жасайсыз дегенмен де болашақта өздеріңіз көзбе-көз сөйлесіп, тілдесіп жасайсыз деген үміттемін. Иә, иә. Мен жалпы әкесімен кездеспе деп мен оған мысалға тыйым салмаймын, кездессін. Бірақ 6 күн бала менімен болады ғой, бірақ күн сізбен болады мысалға айтып қарасақшы. Ол бір күнде сіздер қалай айтсақ тыйым салмайсыздар оған, істе, ойна, бар, жат, тұр дейсіз. 6 күн менімен болады. Мысалға компьютердің алдында көп ойын ойнайды, мен мысалға белгілі бір уақытта ғана ойнайдым, ал сіздің алдыңызға барады да бала тым еркелейді. Қалай айтсам болады? Шектеуі бар. Шектеуі бар, әр заттың шектеуі бар деп айтқым келеді. Ол бірақ күн сіздермен болады да бала еркелейді, 6 күн сондықтан да жаман атты мен боламын да, а бір күн сізге тым еркелеп, босансып бала сізбен жүреді. Оны мен түсініп тұрмын ғой. Бірақ мен кеткен кезде
мен балама айтам, балам, анаңа тыңда, өз анаңды сыйла дейді. Ол сен, сені өз 9 ай өсірді, қазіргі жасқа жеткізді. Мен өз балама айтам, балам, анаңды сыйла. Әр уақытта анаңды, ана ол бірінші уақыт, бірінші орында тұру керек деп, әр қашанда жіберіп отырам. Бірақ ол арға 6 күннің ішінде қандай өзгерістер болады? Ол сіздің қолыңызда деп ойлаймын енді. Ал енді осы жерде мен Жұлдыздан сұрағым келіп тұр. Нақты жауап беріңізші. Неліктен сіздің баланың әкесі мен арасындағы қарым-қатынас сізге ұнамайды? Әкесі келеді жексенбі сайын, азғантайған ақшасын алып келеді, керек емес сыйлықтарды сыйлайды. Мен оған сыйлама деп жатқан жоқпын. Енді осы орайда айтып кететін болсам, бала бірақ күнде босансып өз еркімен кетеді. Маған жаңа айтып кеткенде үйде отырған кезде мен тыйым саламын, оған кейде айқайлап жіберуім де мүмкін. Сол кезде менің әкем жақсы, сен жамансың. Осы орайда айтатын кетсек, мен жаманмын да, әкесі жақсы болып тұрады. Енді Арай ханым, жексенбілік әкелерге қандай кеңес бересіз? Жаңағыдай баласының көзінше жарқыраған сиқырлы аяз ата болмау үшін. Егер де балаңызға қарым-қатынасыңызды бір ерекше бір өзгертіп кетсеңіз, онда ол бала үшін кішкене сізді пайдаланып, сіздің эмоцияларыңызды пайдаланып, өз деген істете бастайды. Сондықтан сіз мейірімді де, сонымен қатар қатал болуыңыз да керексіз. Екеуін де бірдей. Сосын балаңыз өзі бір режимі бар, соны бұзбауға тырысыңыз. Үйірмеге барасыздар ма, бір баладан сұрап, қандай үйірмеге барғысы келеді екен. Сол үйірмеге апарсаңыз, сонда тәрбие жағынан, аяз ата рөлінен алшақтап, тәрбиелеу жағына көбірек маңыз берсеңіз, сол пайдалы болады. Жұлдыз ханымға айтарым, сіздің сөзіңізден сіздің бұрынғы жарыңызға әлі өкпеңіз бар екені көрініп тұр. Сондықтан да біз еркектерді кіналауға дайындырамыз. Әйелдерге, аналарға айтатынымыз, еркектерді кіналай бермей, өзімізді де біз қалай сөйлейміз. Өзімізді біздің әрекетіміз қандай екен, соны да ойлауымыз керек. Өйткені, еркектерді кіналай беру ол оңай. Мысалы, сен балаңның не қалайтынын білмейсің деп, кіналап айтудың орнына мынандай үйірмеге жазайық, мынандай спорт секциясына жасайын деп, кәдімгі нақты ұсыныс жасаған дұрыс. Айыптамай, кінәламай сөз құратын болсаңыз, онда бұрынғы жарыңызда өзгере бастайды. Бұл менің клиенттеріммен кездескенде байқағаным, егер әйелдер өзіміз іс-әрекетімізді, сөздерімізді өзгертетін болсақ, онда ғажайып түрде еркектерде өзгере бастайды. Сондықтан менің айтарым, осы қорытудан кейін нақты қандай қадам жасайтындарыңыз туралы айта кетсеңіз, өздеріңіздің қандай ойларыңыз бар, қандай қадам жасайсыз, соны айтсаңыз. Мен әйелмен араласа бастаймын. Жақсы шешімге келіпсіз. Мен бұл шешіміңізге қуаныштымын. Нақтырақ, қашан хабарласасыз, қашан қоңырау шаласыз? Қазір. Қазір бағдарламадан кейін. Бәрекелді. Балам келген кезде айтам, үйге барған кезде анаңды тыңда деп айтам. Жаңағы айтқанда хаттама, хат қол балама бермей өз-өзімен, өз келіншегімен хабарласып, өз-өзімен сөйлесіп, нақты сол шешімдерді шешем. Өте жақсы екен. Өте жақсы екен. Қоңырау шалып, оған керек емес ойыншықтардың орнына аяқ киім, киімдер, дәрі-дәрмек әкелуін сұраймын. Екінші қадамымды айта кетсем, белгілі бір, жаңағы айтып кеткендеріңізде бокске, жүзуге, немесе белгілі бір үйірмелерге жазғызып, сонда қатысып өз апарып өз алып келуіне сұранам. Ал үшінші бұл жаңағы Алмаз мырза айтып кеткенде, балама түсіндіремін, әкесі де жақсы, мен де жақсы, яғни бар ынтамыз бен баламыз жақсы көретін түсіндіріп, махаббатқа бөлуге уәде береміз. Бәрекелді. Әйел мен күйеуі ажырасып кетсе де, балаға ата-ананың аялы алақаны мен тәрбиесі өте қымбат екенін ұмытпасаңыздар болғаны. Алдағы бағдарламада ерекше көрінгіңіз келеді, бірақ қымбат әшекелерге қаржыңыз жетпей жүрме. Біздің қарапайым түйме сізді тығырықтан шығарылады. Енді қараңыздар. Дайын болды. Бітті, бәрекелді. Бар болсын.
қас қағым сәттен соң сырқаттың алдын алып қана қоймай, ерлерді еліктірер қасиетіңізді арттыруға көмектесетін арнайы жаттығуларды көрмей қалмаңыз. Күнделікті күйбін тіршілікпен жүріп, қыз-келіншектер әдетте нәзіктікпен сұлулықпен қатар ер азаматтарды еліктірер сүйкімділіктерін де ұмытып жатады. Әйел тартымдылығы жалпы сүйкімділік деген не? Еліктіргіш қасиет неге жоғалып кетеді? Құштарлық қандай заңдарға бағынады? Әрине, әйел затының сүйкімділігі мен әдемділігін арттыратын көптеген әдіс тәсілдер бар. Сондықтан да бүгін біздің қонақта Інжу. Қош келдіңіз. Қайырлы күн қыздар. Інжу ханым, жалпы фитнестің көмегімен әйел затының тартымдылығын, еліктіргіш қасиетін арттыруға бола ма? Әрине арттыруға болады, оған әрқашанда фитнес көмектеседі, және түрлі, неше түрлі бағдарламалар бар. Дегенмен, біз барлығымыз әрине кейде айтуға ұялып жатамыз, кейде орынсыз деп жатамыз, енді көрген түйгеніміз бар, жаңа ата-анамыздың айтқаны бар, анамыздың айтқаны бар, кейде оған мән бермей жатамыз. Бірақ шында да қазір барлығы соған алып кеп соғады, әйелдің денсаулығы тікелей ішкі жаңағындай өзінің ағзасына байланысты. Ішкі сұлулық ол ең бірінші әйелдік жыныстық жағынан деп айтып жасақ та болады. Өйткені біздің сыртқы бұлшықеттерімізбен қатар ішкі бұлшықеттеріміз де бар. Мәселен, әйелдің сұлулығы физиология жағынан алған кезде ол төсі, бөксесі деген сияқты. Ал соны біз сәнге айналдыру үшін, жаңа сіздер айтып өткендей, ер кісінің еліктірер әйелдің жаңындай сымбаттылығы деп жатамыз. Ал жалпы көп қыздар соны ескере бермегендіктен көп деген келеңсіз жағдайларға тап болып жатады. Ондай жағдайлар көбінесе мынау жатырдың түсіп кетуі, жаңағындай тік ішектің түсіп кетуі, бүйректің салбырауы деген сияқты болады. Ал егерде соның барлығын қазірден бастап қолға алатын болсақ, екі айдың ішінде жақсы нәтижеге жетуге болады. Ол үшін біз қандай жаттығу жасауымыз керек? Оны қазір біз сіздермен талдайтын боламыз. Құрметті көрермендер және студияда отырған құрметті қыздар, сіздер де бізбен бірге жасап көріңіздер, иықты тіке қоямыз. Ішті өзіңізге тартасыз, аяқ иықтың бойымен тұрады. Ішіңізді босаңсытасыз дағы дем аласыз, ішті тартқан кезде дем шығарасыз. Тағы да бір рет. Сіздер осын жасай беріңіздер, мұрын арқылы дем аламыз, ауыз арқылы дем шығарамыз. Иығыңыз бір қалыпта, ешқандай тырысу жоқ, өзіңізді бос сезініңіз, бос ұстаңыз. Тамаша. Иә. Жарайсыздар. Осы жаттығуды 10-15 рет жасайсыздар, 3 қайталап. Таңертең және кешкісін жасауға болады. Содан кейін келесі жаттығу, Шынар ханым, үйде доп болсын, доп болмасын, кішкентай доптарды айт, мәселең айтып тұрмын, балалы үйде әрқашанда доп бар деп ойлаймын. Ондай доп болсын болмасын, ең бастысы, ыңғайлы тұрып аламыз дағы, екі аяқты ішке қарай тартамыз. Ішке қарай итересіз. Ішке қарай. Доп итергендей сияқты. Допты қысқандай, бір заттық аяқтың ортасында қысып тұрғандай, ішке қарай итересіз. Сол кезде сіз байқасаңыз, аяқтың барлық топ бұлшықеттері шынығып қана қоймай, сонымен қатар ішкі да бұлшықеттер жұмыс істейді. Ішіңіз тартылады, төменгі жақтың, мына жақтың барлығы да жоғары қарай тартылғандай сезімде болу керек. Сіз ойыңызбен төбеңізді жоғары тартып тұрыңыз. Мына жерден сізді бірдеңе тартып атқан сияқты болу керек. Сездім тұрмын. Иә. Мынау бөксенің жамбастың балық бұлшықеттері, жамбастың ең-кең бұлшықеті орналасқан жер, санның 3 басты, 4 басты бұлшықеттері барлығы да ішке қарай тартылады. Иә. Бұны да шамамен 10-15 рет? Бұны да 10-15 рет жасайсыздар, 3-4 рет қайталап жасайсыздар. Содан кейін бізге мынандай төсеніш керек болатын болады. Рахмет. Айнұрала ғой. Мынау Шынар ханым сізге. Рахмет. Кез келген ыңғайлы төсенішті алып аласыздар дағы, мен ойлап тұрмын, жанынан көрсеткен сіздерге дұрыс болар. Сіздер солай қала беріңіздер. Төрт аяқтап тұрамыз. Және де ішті босатамыз, ішті өзіңізге тартасыз. Бұл жерде байқасаңыздар, іштің бұлшықеттері жұмыс деп қана қоймай, сонымен қатар жамбас, буыны, арқаның барлық бұлшықеттері, омыртқа. Қалай, құштарлығыңыздың артып келе жатқанын сезініп жатсыз ба? Сезгенде қандай, мен ерекше әсер.
Жарайсыздар. Енді оңға және солға. Оңға және солға. Ішіміздің да қиғаш бұлшық еттерін жұмысқа қосып жібереміз. Ал енді Айнұр, осы екі, осы төрт нүктені бірге қосып айналдырып көрейік. Төменнен солға жоғары жанына, төменнен солға жоғары жанына. Мынау бізде қыз балаларда кездесетін жаңында етекір бар ғой. Соның сол кезде көп қыздарымыз ауырып жатады. Тұра алмай жататын кездерде болады, иә? Бел омыртқа ауырып, мазамыз қашып, көңіл күйіміз болмай, сондай кезде осындай жаттығуларды жасап жіберсеңіз, шынында да барлығы орнына келеді. Мысықтар сияқты. Иә. Осындай қиын емес жаттығулар қыздар, осыны күнделікті 10-15 рет, 20 рет, содан кейін 30-ға көбейтіп, 3 қайтарып жасайсыздар. Кеудеге оны толтырамыз, сіздер отырсыздар. Оны шығарамыз. Тағы да біреу. Бар болған осы, Шынар ханым. Солай ма? Қиын емес қой. Қиын емес. Бәрекелді. Қыздар, жаңа ғана жүр бізге көрсеткен жаттығуларды үйде қайталап отырсаңыз, болғаны құштарлығыңыз артып, әдеп боп шыға келесіз. Қыздар, әрдайым әдемліктеріңізді жоғалтпай жүріңіздер. Жүр, саған үлкен рахмет. Рахмет. Жай ғана түйменің өзін керемет бұйымға айналдыруға болады. Қалайша, дәл қазір көріңіздер. Енді қараңыздар. Бітті. Болды. Бітті. Бәрекелді. Болды. Бар осы. Керемет әрі өзгеше болып көрінгіңіз келе ме? Бірақ дизайнерлік әшекей алуға кейде ақшаңыз жетпей қала ма? Онда қамықпаңыздар. Сіздерге бүгін жай қарапайым түймелер өз септігін тигізе алады. Сонда кәдімгі түймелерден әшекей жасауға бола ма? Болады. Әрине болады. Оны жасауға бізге Назым Қалиева көмектеседі. Қош келдіңіз, Назым. Саламатсыздар ма? Назым, сонда түймелерден әшекей жасауға бола ма? Әрине болады. Үйде жатқан әдемі түймелер және солардан біз әдемі әшекей жасауға болады. Ол үшін бізге түймеден басқа не қажет болады? Оған біз деген осындай фетрматаны аламыз, ол біздің алқамыздың негізі болады. Және осындай шынжыр керек. Қалын, әдемі, осындай. Және осы тұрған әдемі түймелер қажет. Сондай ақ бізге қайшы, мынандай желім, қысқыштар. Я осында түйреуіш, ине жіп. Я, ал енді фетроматасы міндетті түрде қара болу керек пе, жоқ әлде қалай? Мына жерде енді біз бірнеше түсін таңдап алдық. Қарасы да бар, қызылы да. Ол өзіміздің киетін киімімізге байланысты. Қызыл көйлек кисек, қызыл негізін қызыл жасауға болады, иә. Біз бүгін бірақ қара жасаймыз негізін. Бірақ қара кез келген киімге үйлесе беретін сияқты. Қара мен алтын. Араласқан. Иә, араласқан. Иә, құрметті арулар, бұны бастамас бұрын жақсылап қарап алыңыздар. Үйдегі түрліктеріңізден сәл ғана кідіріңкіреп, осыны жақсылап үйреніп алыңыздар. Өйткені әшекей бұйым әрдайым бізге керек нәрсе. Бәрекелді. Ең басынан біз деген осы түймелерімізді таңдап алдық. Бізге үлкен, кіші, орташа түймелер қажет болады. Және оны өзіміздің ойымыз бойынша, қиялымыз бойынша осыны қоямыз. Алдын ала бірінші қойып аламыз. Қалай жасағымыз. Шамамен, иә? Иә, шамамен. Қалай болатын көру үшін. Көріп тұрғандай, бұл жерде бәрі алтын мен және қара түспен, сәйкестерген. Алтын түстер, иә, тасы бар, маржан тасқа құсап кететін нелері бар. Міне, мен өстіп қойдым. Иә, құрметті қыздар, бұның енді формасы да, пішіні де, түсі де, түрі де өздеріңіздің фантазияларыңызға, яғни қалауларыңызға байланысты. Сондықтан да бұл жерде ешқандай шек жоқ. Қалай істесеңіз де өздеріңіз білесіздер. Енді келесі, біз осы негізін алған кезде біз түймелеріміз қойып алдық. Енді сол түймелердің жан жақ шетін өстіп сызып шығуымыз қажет. Ол жаңа түймелердің орны ғой, сол жерге тігіледі ғой ол түймелер. Кейін ол түймелер осы жерге тігілу үшін және түйме тігілген соң мынаны өте қиын болады кесуге. Иә. Міне.
сызып алдық. Нан алып тастадық. Енді қиямыз. Міне, енді қиямыз осы. Мен басына түймелерге әшекей ретінде ер адамдар қарайды деп ойламаппын. Жалпы түйменің қызметі басқа деп ойлағам. Бұған таң қалудың қажеті жоқ. Негізі бұрынғы кезде біздің әжелеріміз кішкентай балаларға көз тимес жасайтын. Бас киімдерге түймелер тағатын, қадап, және көрпелерге де қадайтын түймелер. Ал енді не істейміз әрі қарай? Біз негізіміздің пішінін салып алдық. Енді осыны негізін біз кесіп алуымыз керек. Қиып аламыз. Ал ондай болса бастаймыз. Жалпы менің бір естігенім бар еді. Бірінші Петр өзінің солдаттарының мундирін жеңінің сыртына темір түймелер қадау керек деген жарлық шығарған екен. Оны естіген солдаттар жаңағы таңырқап қарайды ғой, естиді. Бұл неліктен деп. Ал енді солдаттардың көбі шаруадан болғаннан кейін, олар тамақ ішкеннен кейін ауыздарын жеңімен сүртетін болған екен. Ал мундирлер деген сондай бір таптырмайтын, бір табылмайтын қымбат маталардан тігілген екен. Сөйтіп, әлгі темір түймелер жаңа қымбат матадан тігілген мундирлерді сақтап қалған екен. Кір болудан болмаса май болудан. Әлбетте темір түймемен кім аузын сүртсін дейсіз. Бұл керемет жақсы табылған идея екен. Шынымен де жақсы ақыл екен. Бұл балалардың жаман қылықтарын қойдыра алмай жүрген ата-аналарға таптырмас кеңес болатын сияқты. Енді біз деген өстіп әдемлеп пішінімізді кесіп алдық. Бұл негізі. Көбелік сияқты болып қалды. Иә. Енді осы негізімізге басынан бастап түймені қалай қойдық, солай қойып тізіп шығамыз, иә? Қойып тізіп, қолмен тігіп, немесе желімдеп алам, кейін қолмен тігем. Сол кезде жылжып кетпейді орнынан. Иә, жеңілірек болады тіккенге. Жалпы мен қыздар, бір қызық нәрсе айтайын ба? Бала кезімнен осындай түймелерді жинаған жақсы көретін. Себебі ол кезде түймелер деген өте тапшы ғой. Бізде үйде мынандай бір құты тұратын, соның іші толған түймелер болатын. Көшеде келе жатып бір түйме тауып алсам, соған қатты қуанатынмын. Енді бұл әдет жаман әдет емес. Бұны енді негізінде түйме жинайтын адамдарды филобутанистер деп атайды екен. Солай ма? Иә, солай. Бұл Еуропа мен ақштағы пошта маркаларын жинайтын адамдардан артық түспесе кем түспейді. Солай ма? Солай. Қымбатты ата-аналар, енді кішкентай балалар әрдайым қызығып жүреді. Сондықтан да осындай ұсақ заттарды құлағына, аузына, мұрнына кіріп кетпес үшін ондай ұсақ заттарды балалардың қолы жетпейтін жерге қойғандарыңыз абзал. Иә, біз енді әдемілеп тізіп шықтық түймелерді. Әдемілеп осы біз жапсырдық. Жапсырып шықтық. Керемет алқамыз дайын болып қалған сияқты. Енді бір азынаулақ жұмысы ғана қалды ау деймін. Иә, енді оған біз деген әдемі осындай шынжырымызды аламыз да. Шынжырға мынаны қадап шығамыз. Енді қараңыздар, осы шынжырға мен осындай алтын түйреуіштермен қадап шығамыз. Солай ма? Бізді көмектесейік онда. Шынжырдың мынау негізі шынжырға тіксе де болады. Мынау арт жағынан қадаймыз, арт жағынан, бәрін арт жағынан істейміз. Жалпы Айнұр, осы түймеге қатысты ырымдарды білесің бе? Иә, естуім бар. Мысал үшін, алдыңды қара мысық кесіп өтсе, жаңағы үш айналып, бес түкірудің қажеті жоқ, тек қана түймеңді ұстап бұрай салсаң болған деп жатады. Білмеймін, енді өз басым оған қатты сеніңкіремеймін. Ал енді үстіңдегі түймең жаңа сынып қалса, болмаса түсіп қалса, жоғалып қалса, киім киіп тұрған кезде, болмаса жаңағы дұрыс түймеленбеген жағдайда оны шешіп қайтадан түймелеу керек екен. Неге? Ал егер сондай бір күнге тап болсаңыз, ол сол күніңіз сіздің сәтсіз өтеді деген ұғым бар екен. Қаншалықты дұрыс екенін білмеймін, бірақ дегенмен осындай түсінік бар екен халықтың ортасында. Енді біз деген осындай әдемі алтын түйреуіштермен осы негізімізге шынжырды қадап алдық. Бірақ енді бұл түйреуіштер ашылып кетпес үшін набастарын біз деген осындай арнайы қысқыштармен қысып қояйық. Міне. Сонда бұл ашылып кетпейді, иә? Ашылып кетпейді. Және бұл да темір, түйреуішіміз де темір. Бір-бірімен сәйкес келеді. Иә, екеуі бір түстес екен. Енді қараңыздар. Дайын болды. Бітті, бәрекелді. Бар осы. Шынымен де, қыздар, бар жоғы шынымен де 10
көп болса 15 минуттарыңызды алады. Керегі тек қана фетр матасы, шынжыр және түймелер. Бітті. Міне алқамыз дайын болды. Енді бұны кімге тағып көрейік? Айнұрға тағып көрейік. А, менің мойным болса керек, мойным. Келіңіз. Қалай болды, әдемі? Болды, деп сөйтіп ұстап тұрсаңыз болды. Міне мойында қандай әдемі болып тұрады. Сәнді киіміңізді одан сайын әрлей түседі екен. Олай болса енді біз өзіміз жасап өзіміз алып алмайық, осы алқаны көрермендерімізге сыйға тартайық. Бірақ тегін бере алмаймыз. Біз сіздерге бір сауал қоямыз, соған жауап берген адамға біз осы алқаны сыйлыққа тартамыз. Ендеше осы түймеге қатысты қазақ мақалдарын айтып берсеңіздер. Шегені қаға білмесең, қолыңды орасың. Түймені таға білмесең, қолыңа ине тығасың. Түйменің инесіз күні жоқ. Бәрекелі, келіңіз ортаға. Қыздар тағы бір қошеметтеп қояйықшы. Мінекей бүгінгі әшекейдің жеңімпазы. Есіміңіз кім? Альмира. Альмира. Ең басы өз қолыңыздан жасаған. Олай болса әшекейіңіз құтты болсын. Құтты болсын. Қымбатты арулары, біз бүгін қарапайым түймелерден әдемі әшекей жасауды үйрендік. Ал күн король 14-ші Людовик осындай әшекей кішкентай түймелерге жылына 600 мыңдай қаржы жұмсайды екен. Қазіргі есеппен алғанда 600 мың ақш долларын жұмсайды екен. Ал бүкіл ғұмырында ол 6 миллиондай доллар қаржы жұмсайды екен. Олай болса, қымбатты көрермендер, біз сіздерге осындай қаржы тілейміз, жылдық табыс тілейміз, осындай ұсақ түйекке жұмсайтын. Қымбатты көрермендер, бүгін біздің әңгімеміз сіздердің түймелеріңізге екінші рет өмір сыйлауға болады деген тақырыпта болды. Қымбатты арулар, бүгін біз қарапайым түймелерден әшекей жасауды үйрендік. Басқа да қызықтарды Береке журналының қыздар арасында айдарынан оқи аласыздар. Қыздар арасында шоуынан алда көретіндеріңіз. Үй жағдайындағы химиялық тазалау, кілемге түскен дақты арнайы мамандардың көмегіне жүгінбей қалай кетіруге болады? Біз неге асығып тұрмыз, Нұржан? Себебі анау сіңіп бара жатыр ғой, тез арада тазаламаса ол қалып қалады. Қорықпаңыздар, барлығы бақылауда. Сондай-ақ, үй шаруасындағы белсенді әйелдер, сүйікті ермегіңізді кәсіпке қалай айналдыруға болады? Егер ол іс сізге ұнап, сізге қажетті болған жағдайда ғана сіз өз кәсібіңізде белгілі бір нәтижеге жетесіз.